қобыз бен қорқыт егіз ұғым. Атадан қалған мұраны өміріне серік қылып, өнермен барша әлемді таң қалдырып жүрген дарын сыйлығының иегері Саджана Мурзалиева қонақта. Саджана, қош келдіңіз. Біріншіден қобыз тартамын деген ой қайдан келді? Қобызға менің анама келді. Ол бір мұғаліммен танысып, қобыз беретін мұғаліммен танысып, сол кісіне қатты қызығушылығы туып, мені қобызға берді. Енді қобыз жалпы асаптардың ішіндегі бір ең үйренуге қиын асап деп білеміз. Әрине. Бұл өте киелі аспап болған соң оған көз қарас басқаша болады. Жалпы қобыздың екі түрі бар. Орындаушылық жағынан да айырмашылықтар үлкен. Қыл қобыз меңгеру үшін өзінің бір талаптары болады. Прима қобызда ойнау үшін өздерінің бір басқа талаптары қойылады. Сіз өзіңіз сабақты қайдан бастадыңыз? Мен осы Қазақ ұлттық өнер университетінен бастадым. Сол университет кезінде академия болған, музыкалық академия. 2000 жылы келіп оқуға түстім. Сол жерде оқуымды тамамдадым. Сол жерде жұмыс істеп жатырмын. Арай, қазір фортепиано. Фортепиано тарту үшін бір өзінің табиғи бір саусақтарың ұзын болу керек. Домбыра тарту үшін бір қолының ілгерілігі жылдам болу керек. Осындай қобыз тарту үшін осындай бір адамға табиғи ерекшелік керек пе? Әрине, әр мамандыққа, әр аспаптың өзінің бір дене бітінің физикалық талаптары болады. Қобызға да солай. Біріншіден ол қолының саусақтары ұзындығы, екіншіден тырнақ. Өйткені біздер тырнақпен ойнаймыз. Саусақ дұрыс болу керек. Соңғы 5-ші саусағымыз ұзын болу керек. Сол ол өте маңызды болып саналады. Саусағыңызды көрсетіп бересіз бе? Сіздікені былай қаратсаң, онда қатты ұзын емес сияқты, бірақ енді осындай жетістікке жетіп жүрсіз. Рахмет, жоқ, мен ұзын. Ұзын ба? Ұзын деп саналады. Сіздікі ұзын болып саналады. Онда маған да қобыз тартуға болады сияқты ғой? Болады, әрине болады. Ер адамға қыл қобыз тартуға болады. Қыл қобыз? Қыл қобыз тартуға болады, иә. Жалпы мына қобызды бір адамға, мысалы саусақ ұзын адамға деп тартып үйренуге қанша уақыт керек? Әлде ол талант болу керек пе? Жалпы әр аспапты меңгеру үшін кәсіпті болса, егерде, онда өмір бойы. Өйткені біздерде құқықтану сияқты емес, бір 4 жылдың ішінде заң баптарының бәрін меңгеріп алып, сонымен өмір бойы өмір сүре бересің. Ал біздерде әр пьеса, әр шығарма, ол деген әр өзінің жасында ашылатын бір шығармалар бар. Сондықтан өмір бойы үйренесін, сол шығармалардан үйренесін. Жайын, шығармалар жайлы айтып өттіңіз. Жалпы өзіңіз үшін осы қобыз тартып бастағаннан бастап, бір үйренуге қиын болған бір шығарма бар ма? Жалпы қобызды ойнаған барысында көптеген басқа классикалық шығармалар, олар қиын болып келеді. Өйткені орындаушылық жағынан олар скрипкаға арналған мысалға. Скрипканың методикасы, орындаушылық өнер басқаша келеді. Біздерде көп қиындықтар бар орындау барысында. Бірақ дегенмен мен керем деген өз мақсат қойса алдыңа, оған жетесің. Күнде-күнде дайындық, 6 сағаттан кем емес. Ойнай берсең, шайтан дөлет дегендей. Күніне 6 сағат дайындық керек пе сізге? Енді барлық шығармаларды дұрыстап меңгеріп, дұрыстап оны орнықты орындау үшін, кейде техникалық өрістерге көп зейін бөлеміз. Сол кезде 2-3 сағатқа дейін кетеді. Сондықтан 6 сағат деген ол орташа уақыт деп ойлаймын. Жалпы енді өзіңіз осы кезге шейін дайындаған шығармалардың жүрегіңізге жақын бір шығарма болады ғой. Сол шығарманы орындап берсеңіз, бағанадан бері қобызыңызды көріп тұрмызда үнін естігіміз келіп тұр. Жақсы, Қорқыттың қоңыр деген күйін ойнап берейін, бір үзіндісін.
Прима қобызға лайықтап түсірген Әлқуат Қазақпаев. Қабыл алыңыздыр. Бәрекелді, өте тамаша. Бұнда Қорқыт бабамыздың кезінен келе жатқан күйлерде бар. Қазбертін келе шығарған композиторлардың да күйлері бар. Естіп жүрміз, енді қазіргі заманауи түрде композиторлар бар ма осы қобызға? Иә, қазіргі таңда қобызға деген қызығушылықтың туып жатыр. Жас композиторлар біздерге көп өзінің авторлық шығармаларын жазып жатыр. Сонымен қатар көптеген қобызға лайықталған күйлер, әндер түсіріліп жатыр. Ол әрине өте қуантарлық жағдай. Егерде айта кетсек, мысалы жас композиторлардың қобызға бет бұрғандарын арасында ол жас талантты композитор Айтқали Жайымовтың баласы, керемет пианист, композитор Арман Жайым деген, ол Әлқуат Қазақпаев жақсы бізге лайықтап түсіретін шығармалары бар. Серік Еркінбеков деген біздің Қазақстанға танымал композитор. Ермұрат Үсенов деген сияқтылар өте көп. Соларға біздер өзіміздің алғысымыз шексіз, өйткені біздің репертуарымыз толтырылып жатыр, артылып жатыр, есейіп жатыр. Ол деген керемет. Сіз өзіңіз композиция шығармайсыз ба? Жоқ. Мен өзім тек қана орындаушыған ретінде көрем. Өйткені әр ісінің маманы болу керек. Егер де сен орындаушы ретінде болсаң, соған жетілдіріп, өз кәсіптік білім жетілдіріп, орындаушылық өнеріңді шыңдау керек деп ойлаймын. Ал композиторлар, оларды кәсіпті жағынан өте жақсы мамандырылған болу керек. Барлық әр инструменттің, әр орындаушының өзінің жеке берілген мүмкіндіктерін білу керек. Сондықтан мен өзімді тек қана орындаушы интерпретатор деп санаймын. Бәрекелді. Енді қазір сізді көріп отырып, тамашалап, экрана жанан, мен қобыз тартқым келеді деп, бір қобызға сіздің сұхбатыңызды көріп, бір ішіндегі зауқы ашылып, тартқысы келетін адамға қандай ақыл кеңес берер едіңіз? Неден бастау керек? Жалпы музыка деген өте бірінші қобыз сатып алу керек. Иә, музыкаға жайдан жай келе бермейді. Біріншіден адам деген өзінің бір арқасы дейді ғой, ойнап тұрады, тартып тұрады, қаны деген бар. Егер де бір өзінің сондай ындас қатты болып тұрса, әрине музыка тыңдап, сол күйлерден бастап, орындаушыларды тыңдап, солармен танысып, көп кітап оқып, өйткені музыка жағынан, музыкалық әдебиет дегендер бар. Сондықтан білім жағынан мықты болу керек деймін. Бәрекелді. Ал соңғы сұрақтар болсын, қобыз тартып білетін адам, жаңа қобызды үйренген, соған оқыған адам қай жаққа барып жұмыс жасай алады? Жалпы біздің мәдениет министрлігімізге көптеген филармония қарайды, сол филармониялар бар. Осындай үлкен Қазақ концерт деген ұйым бар. Ансамбльдерге барады. Жалпы жұмыс бар. Мысалы, облыстарда өте көп жетіспейді осындай мамандар, осы
қалада оқып, жетілдірілген облыстарға бару керек. Сол жерде көтеру керек деп өзім ойлаймын. Сіз енді осы тұрғыда жаңа жетпейді деп айтып жатсыздар. Сіз өзіңіздің артыңыздан шәкірт тәрбиелейтін, жеке сіздің шәкіртіңіз болатындай ой бар ма? Құдайға шүкір, шәкірттерім бар. Осыдан 5 жыл бұрын ең бірінші шәкірттерім түлектері шығардым өзім. Сол 5 жыл көлемінде көптеген студенттер менің сынымдан шықты. Ары қарай өзім осы жұмысымды, осы үлкен қобызға деген жан салып жұмыс істеп жатыр, жетілдіріп жатыр, жақсы мамандар шықты деп өзім кәміл сенемін. Қазіргі таңда қобызға қызығушы жастар көп дегенге де? Иә, қазір өте көп. Әр түрлі жанрда жұмыс істейтін қобызшылар бар. Оғанда өте ризамын мен. Өткені қазір заман сондай. Мысалы, фольклор болады, неофольклор, рок бар. Көп деген жанрлар қазір туындап жатыр. Сонымен қатар ол жанрлар бір-бірімен қосылып, жаңа жанрлар туындап жатыр. Соның бәріне ат салысып, жас музыканттар, жас қобызшылар соған өз үлестерін қосып жатыр. Ал табыс жағы қалай? Жұмыс істейім деген адам табысын жақсы табады деп ойлаймын. Жалпы ең бірінші қолына қобыз ұстағысы келген адам. Қайсысын қай қолына ұстау керек, қобызды былай қою керек пе, әлде соны бір көрсетіп өтсеңіз көрермендерге. Қызық. Иә, бұл деген смычок. Әр ыспал аспаптардың бәрінде бірдей смычок болады. Оң қолымен ұстайсыздар. Осы скрипка бәріне бірдей. Иә, бір виолончель болсын, альт болсын, контрабас болсын, қобыз болсын, бәріне бір тұтас келетін осы смычок деп аталады. Ысқыш, қазақша десек. Ысқыштың осы аттың қылынан қойылатын өздерінің қылдары барады. Ағаштың өзінің түрлері болады. Сол дыбысқа деген өзінің әсерін көрсетеді. Ал былай енді қобыз ұстайды. Виолончель сияқты біздің киелі қара қобызын қыл қобыз сияқты ұстайды. Осылай классикалық түрде. Ойнау барысында біріншіден балалар болсын, немесе есейген бір адамдар болсын, осы аспапты меңгерем деген адамдар болса, әрине, біріншіден ол қол ұсталымы деген дейді, қол қойылымы дейді, сол өте маңызды. Сол қол қойылымнан барлығы басталады. Ары қарай даму өзін орындаушылық өнерін даму үшін, техникалық өрістерін өсіру үшін, ол біріншіден сол қол қойылым болады. Енді бір қобыздың үнін саусағыңызбен, ұзын саусақтарыңызбен көрсеткеніңіз бе? Иә, біріншіден ағылшынан ойнау барысында біріншіден біздер ашық ішекте жүргізуді көрсетеміз. Былай ұстаймыз да, ашық ішекте жүреміз мысалы. Соны үйрену ол бастапқы деп көрінеді. Кейіннен саусақтарды қоямыз. Ол ең қиын болып табылады. Өйткені біздер тырнақтарын үстімен ойнаймыз. Екі ішектің ортасына, бір ішектің үстіне, мысалы, бір нота алайын десең, соны басып тұрып ойнайсың. Сонда, мысалы, мынау ашық ішек болса, онда келесі нота, мысалы, сонда басып тұрып, осы тырнақпен басып тұрып, дыбыс шығады, нота шығады. Нотаның биіктігінде осы саусақпен жылжытып отырамыз. Жаңа сіз ішек пе, ішек қой? Иә, ішек. Жаңа сіз бір ішектің үстін басып тұрған кезде қалған саусақтарыңыз қалған ішектеріне тиіп берді ма? Жоқ, бұл деген ысқышпен бір ішектің үстінде ойналады. Бір ішек қалғандарына тиіспейді? Иә, бірақ егерде шығармаларда аккорд деген болса, мысалы, 3-2-2-3-4 дыбыстан тұратын болса, әрине біздер, мысалы, 3 дыбыс болады. Иә, солай. Мысалы, 4 дыбыс деп бөліп, барлық ішектерді қозғап ойнаймыз. Бәрекелді, рахмет. Жалпы, 4 ішек болған неліктен? Кезінде, совет үкімет кезінде, 50-ші жылдары осы скрипкаға лайықтап,
кейіннен қыл қобыз қосылған, үші шекті қобыз болған. Бірақ андай дыбыстың қоюлығы жеткілік болмағандықтан осы төрт шекті қосты, төртінші шекті скрипкаға лайықтап диапазон өсірді. Сонымен орындаушылықты техникалық жағынан өте жақсы болды деп ойлаймын. Негізі біздер көрермен ретінде осы қобыздың үнін естіген кезде бір аянышты, бір сондай қорқынышты бір заттар елестейді. Өзімізге бір қобызбен көңілді зат ойналуға бола ма? Әрине, қыл қобыз болсын біздің алғашқы жалпы бірінші болып дүниеге келген деп, қорқыт бабамызға келген сол аспап болсын. Немесе мынау реконструкциядан өткен аспап болсын. Қазір қандай болмасын репертуар? Бір шетел өлең өдейік, бір хит өлең болсын. Немесе мұңлы бір шығарма болсын, күй болсын. Әлде скрипкаға арналған концерт болса, барлығын мүмкіншілігі аспаптың сондай мүмкіншіліктері көп. Сондықтан бұл аспапта кез келген шығарманы ойнауға болады. Саджан, сұхбатыңызға рахмет. Сіздің бүгінгі эфиріңізден көп опыт алған сияқты жас қобызшылар. Енді осы экран аржағындағы жас қобызшыларға, үйренгісі келетін адамдарға бір тілегіңіз? Жақсы музыка тыңдауға шаршамаңыздар. Үйреніңіздер, кітап оқыңыздар, мастер-класстарға қатысыңыздар. Табыс, сәттілік тілеймін сіздерге. Қобыз қазақ халқының көнеден қалған аспабы, ұлттық мәдениетіміздің діңгегі. Біздермен бірге болғандарыңызға рахмет. Бағдарламаны аса лайк басыңыздар, комментарий қалдырыңыздар, пікір жазыңыздар. Келесі бағдарламада кездескенше.